Абай әнге қосқан қаламқас кім еді? Бұл күнде ұлы Абайдың «Айттым сәлем қаламқас» өлеңімен әнін білмейтін қазақ жоқ. Ән ойын тойларда махаббат гимніне айналған. Осы ән мен өлеңнің қаламқас есімді қызға арналғаны даусыз. Осындағы қаламқастың кім екені, қай елдің адамы екені Абай жолы эпопеясында да айтылмайды. Сонда қаламқас кім? Жалпақ жатқан Найман еліне Абай мен қаламқас туралы аңыз ертеден келе жатыр. Бертін Тана-Мырзаның бел ұрпағы, қазір Аягөзде тұратын молда Уақап Торайғыров, шығыстың Самар ауданына қарасты Көкжота ауылында тұрушы татар азаматы Фарух, молда Жұматай Әбубәкіров қариялармен әңгімелесе келе көп жайтке көзіміз жеткендей болды. Бәрінің пікірі бір жерге тоғысты. Олардың айтуынша қаламқас Тана-Мырзаның інісі Жәнібектің қызы. Тана-Мырза бауырына салып өсірген. Ол адамдардың тағдыры да кейде ұқсас. Шоқан Уәлиханов сайлауда көпшілік дауысқа ие бола тұрып, аға сұлтандыққа Сандыбаев ерден сайланып кеткен ғой. Дәл сол сықылды 1860-1863 жылдары Көкпекті округының сайлауында Тана-Мырзаны қазақ бұқарасы қолдай тұра аға сұлтандық лауазымын дуан кеңесінде тілмәш қызметін атқарып жүрген Өскемен жақтың қазағы руы Саржомарт Әлхан Тілеубердинге бұйырыпты. Соған қатты назаланған Тана-Мырза үйіне келіп қайғырып жатып қалған. Содан бәйбішесі бостан ерінің қайғысын серпілту үшін әкесіне барып ертіске құятын 3 өзеннің тоғысқан жеріндегі түбекті сұрап алып, сол түбекке 1863 жылы Тана-Мырза мешіті салынған. Сөйтіп, бұл жер Тана мешіті ауылы атанған. Сол мешіттің салынып бітуіне құтты болсын айта, әрі Тананың көңілін жұбата Құнанбай келіпті. 18 жастағы Абай әкесімен бірге ере келген. Жартылай қала үлгісімен киінген, әрі сұлу, әрі инабатты Тұнажанға жеңгелері қаламқас атандырған. Абайдың көңілі құлап түседі. Инабатты, өңді қыз Құнекеңе де ұнапты. Тіпті құда түсуге ниет ауады. Бірақ қаламқас бала кезінде Байжігіт елінің өзі хан деген жігітіне атастырылыпты. Ол да бір аталы жер. Тана-Мырза осыны ескерткенде Құнекең ойланып қалған. Оған да қарамай бір есебін табар ма еді, қайтер еді. Егер сол мезетте Ақ-Орданың маңынан нойыс мінезді біреудің ащы айқайы мен дөкір сөздері естілмесе, әлгі нойыс бір көзі ақ шорланған түйені бақыртып ұрып жатыр, ара-тұра көзіңді қу соқыр деп боқтап жібереді. Мұны естіген Құнанбай қатты ашуланып, әлгі оңбағанға ат шапан айып кестіреді. Жігітке айып кесіп, жік жапар болған Танаға аттанарда Құнекең істетіп отырған өзіңсің деп айтып кетіпті. Содан бері түйені соқыр десе Құнанбайға тиеді деген мәтел қалыпты. Екі жастың болашақ махаббатына осы болмашы көрініс бөгет жасапты. Алыстан бір-бірін бірер мәрте хат жолдасып, келген-кеткен кісіден сәлем айтысумен тынған. Қатынасуға жер шалғай. Мұнан кейін қаламқастың жастай атастырылған күйеуі аурудан өледі де, қыз оң жақта отырыңқырап қалады. Ақыры Сыбан еліндегі Быжы Тоқтар деген саудагер Сарттың ауылына келін болып түскен. Міне, содан бастап Абай атамыздың қаламқас деген шексіз махаббаты сөзбен зерделеніп, өлең болып бүріледі. Ақсуат кітабынан үзінді. Оқыған Ғалбият Нұрзат.